Армысыз құрметті көрермен, бүгінгі шығарылымда ата-бабаларымыздан қалған отбасы туралы нақыл сөздермен бөлісетін боламыз. Арнамызға тіркеліп, қоңырауша батырмасын басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз, пікірлеріңіз бізге үлкен шабыт сыйлайды. Бүгінгі шығарылымды соңына дейін қарап, сізге ұнаған бір нақыл сөзді таңдап, сол туралы өз пікіріңізбен комментарияда бөлісе кетіңіз. Отбасы ала болса, кереге басы сайын бәле бар. Отбасының жанжалы ғана ішпеген шайдан туады. Ауыр жолдың азабы артар атан нардан туады. Тіріде сыйласпаған, өліде жыласпайды. Қазаны басқаның қайғысы басқа. Келінің жаман болса, балаңнан көр. Күйеуің жаман болса, қызыңнан көр. Ат болатын тай саяққа үйір. Адам болатын бала қонаққа үйір. Жақсы әйел жаман еркекті ер қылады. Жаман еркек жақсы әйелді жер қылады. Өз жұртың күншіл, нағашы жұртың сыншыл, қайын жұртың міншіл келеді. Еркек сергек ұйықтаса ырыс бітеді. Әйел сергек ұйықтаса жұмыс бітеді. Көңілдегі сырды көз білдіреді. Сіз, біз деген жылы сөз ағайынға жарасар. Жалғыз түйе бақырауық, жалғыз бала жылауық. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды. Табалдырықтан биік тау жоқ. Өз үйім, өлең төсегім. Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар. Ерлі зайыптының ортасына есі кеткен түсер. Екі жақсы қосылса, ай мен күндей жарасар. Екі жаман қосылса, ырылдасар, таласар. Жақсы келін келін, жаман келін келсап. Келін қызыңдай болмас, күйеу ұлыңдай болмас. Жасауы жақсы келіннің күйеуі жуас келеді. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсіндей түңілсін. Бір-біріңді қадір тұт, жұрт үлгі алып үңілсін. Жаман үйді қонағы басқарар. Жақсы болса алғаның үйіңнен кісі кетпейді. Жаман болса алғаның шын досыңда шеттейді. Азансыз молда болса да, қазансыз қатын болмайды. Атың жаман болса, сатып құтыларсың. Әйелің жаман болса, қашып құтыларсың. Жан бермек болса да, жар бермек жоқ. Екі сиырың болса, үйіңде айран болар. Екі қатын алғанның үйінде ойран болар. Қарыз алда қатын ал, қатының қалар жаныңда. Ұлың өссе, ұлы жақсымен ауылдас бол. Қызың өссе, қызы жақсымен ауылдас бол. Ағадан ақыл, атадан нақыл. Ұлдың ұяты әкеге, қыздың ұяты шешеге. Жалғыз ағаш үй болмас, жалғыз жігіт би болмас. Жасы кіші ініні ақылы артса аға тұт. Жақсы үлкен ағаны жақсы сыйлап жаға тұт. Әдепсіз бала ауыздықсыз атпен тең. Ақылы бар қария жазып қойған хатпен тең. Өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас. Әкесі тұрып ұлы сөйлегеннен без, шешесі тұрып қызы сөйлегеннен без. Жақсы қатын алсаңыз, жақсылығын білдірер, ерін жөнге көндірер, алғаның жаман жолықса, жамандығын білдірер, ер қадірін кетірер. Қиналғанда демейтін қуат берер отбасың. Қуанғанда бір болып, шуақ болар отбасың. Шаттығыңды асырап, қуантатын отбасың. Жығылып сен сүрінсең, түреу болар отбасың. Қыста жылу беретін қорған ішің отбасың. Жазда беріп көлеңке, самал болар отбасың. Отан отбасынан басталады. Ата-бабасын сыйламау азғындықтың айқын белгісі.
Үйлену оңай, үй болу қиын. Атасынан ақыл алса, тентек ұл да жөнделер. Ата-ананың ақылы қазулы қара жолмен тең. Ата көрген оқ жонар, шеше көрген том пішер. Қойшының таяғынан, келіннің аяғынан. Отбасы сәні сыйластық, достық сәні қимастық. Отбасынан бас кетсе, қазаннан ас кетеді. Жақсының басына іс түссе, отбасына білдірмейді. Жаманның басына іс түссе, отбасын күлдірмейді. Қарындасқа бұрмағанның қары сынсын. Інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар. Төркін десе қыз төзбейді, көкпек десе түйе төзбейді. Енесі тепкен құлынның еті ауырмас. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Жылайын деген бала әкесінің сақалымен ойнайды. Балаға пышақ бермесең, бір жылар, берсең, екі жылар. Ат болатын құлынның бауыры жазық келер. Адам болар баланың маңдайы жазық келер. Бас екеу болмай, мал екеу болмас. Жылы-жылы сөйлесең, жылан інінен шығады. Жақсы тас басын жасырмайды. Жақсы әйел асын жасырмайды. Немере етін жеп, сүйегін қалдырады. Екі аяқты да бажа тату, төрт аяқты да бота тату. Ағаның үйі ақ жайлау. Қонақ асыңа емес, қабақ қасыңа риза. Апасының киген тонын сіңлісі де киер. Таспен атқанды аспен ат. Бауыр шырын бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Аңқылдақ айналайын ағаларым, сағынсам іздеп барар паналарым. Ініңе ізіңдегі қарап жүр деп, қалдырған өздеріңді бабаларым. Қамқор аға әкедей, еркел еткен мәпелей. Бауыр керек өмірде сырласатын, сыйласатын өзіңше үн қосатын. Сынаққа да сен үшін қарсы тұрып, бағындырып белесті қырдасатын. Бауыр керек өмірде жанға жақын, тек жақсылық жасауға қамданатын. Сыртыңнан жамандаса біреу сені, алданбай сөздерінен арланатын. Бауыр деген бір әлем, ауыл бөлек, бауырларсыз жүгің де ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілейік, өмірде әр адамға бауыр керек. Бауыр керек сырыңды ақтаратын, қуансаң бірге күліп шаттанатын, мұңайсаң көтеріп ап біреу сені, әрқашан сеніменен мақтанатын. Құрметті көрермен, ана тіліміздегі арнаны қолдай отырыңыз. Бүгінгі шығарылым ұнаса лайк басып, комментарияда өз пікіріңізбен бөлісе кетіңіз. Сонымен қатар достарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісіп, олардың да бүгінгі шығарылымнан өздеріне керекті ой түюлеріне көмек қылыңыз. Тыңдағаныңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман, сау болыңыз.